Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Біздің бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы – машина жасау болаттары. Дәрістің жоспары – машина жасау болаттары, мазмұны – көміртекті болаттар. Сапасы қарапайым – көміртекті болаттар. Көміртекті және сапалы конструкциялық болаттар. Аспаптық көміртекті болаттар. Біз алдыңғы дәрісте бірінші жоспарды қарастырдық, яғни болаттың химиялық-механикалық қасиеттерін. Бүгінгі дәрісіміздің жоспары – көміртекті болаттар. Сапасы – қарапайым, көміртекті болаттар. Көміртекті болаттар. Сапасы – қарапайым, көміртекті болаттар. Сапасы қарапайым көміртекті болаттар ең арзан және кең қолданылатындар санына жатады. Одан барлық прокаттың 70% алады. Ыстықтай тегістелген, сорттық және фасондық, қалын және жұқа табақты, кең өңірлі және суықтай тегістелген жұқа табақты. Бұл болаттардан құбырлар, штамповкалар, таспа, сым, металл бұйымдар, шегелер, арқандар, торлар, болттар, гайкалар, тойтармалар, және де аз, және орташа жүктелген бөлшектер, штифталар, шайбалар, шпонкалар, қақпақтар, қаптамалар. Ал 4-6 номерлі болаттардан біліктер, винттер, тісті доңғалақтар мен шпинделдер жасайды. Сапасы қарапайым болаттар жақсы пісіріледі және кесумен өңделеді. Қызметіне байланысты сапасы қарапайым көміртекті болаттар 3 топқа бөлінеді. А тобы – механикалық қасиеттері бойынша жеткізілетін, Б тобы – химиялық құрамы бойынша жеткізілетін, В тобы – механикалық қасиеті мен химиялық құрамы бойынша жеткізілетін. Нормалаушы көрсеткіштеріне байланысты беріктік сипаттамасы, химиялық құрамы әрбір топ болатын мына категорияларға бөлінеді. А – 1-2-3 тобы, Б – 1-2 тобы, В – 1-2-3-4-5-6 тобы. Көміртекті болаттар. А тобына мына маркалы болаттардан құралады. СТ0, СТ1КП және тағы басқалары жазып алсаңыздар болады. А әрпі болат маркасын белгілеуде қолданылмайды. СТ әрпі болатты белгілейді. 0-ден 6-ға дейінгі сандар болаттың механикалық қасиетін сипаттайтын марканың шартты нөмірі. Марка нөмірі өсу мен беріктік шегі, В мен ағымдылық шегі, Т жоғарылайды және салыстырмалы ұзару азаяды. Қышқылсыздандыру дәрежесін белгілеу үшін марка нөмірінен соң индекстер қойылады. КП – қайнаушы, ПС – жартылай тыныш, СП – тыныш. Мысалы, СТ3КП, СТ3ПС, СТ3СП. Қайнаушы болаттар аз көміртекті, жоғары иілімді, терең керу үшін ең жарамдысы. Бұл болаттар тыныштыдан арзан, алайда оның құрамында оттегі көп, жоғары ликвацияға бейім. Бұл оның қолдану аясын шектейді. А тобының болаттарын термиялық өңдеуге ұшырамайтын бөлшектер жасау үшін қолданады. Бұл топтың болаттары үшін мына көрсеткіштер бойынша нормаланатын 3 категория. Бірінші категория – беріктік шегі В мен салыстырмалы ұзаруы бойынша. Екінші категория –
беріктік шегі V, салыстырмалы ұзаруы және суық күйінде иілу бойынша. Үшінші категория беріктік шегі V, салыстырмалы ұзаруы ағымдылық шегі T және суық күйінде иілу бойынша. Сәйкес категорияның нөмірін болат маркасының соңына жазады. Мысалы, СТ3, БС2, СТ4, КП2. Болат маркасын белгілегенде бірінші категорияны қоймайды. Марганец құрамы жоғары, жартылай тыныш болатты белгілеу үшін болат маркасының нөмірінен соң Г әрпі қояды. Мысалы, СТ3, ГПС, СТ4, ГПС. А тобы болаттың әрбір маркасының механикалық қасиеттері 380-71 мест анықталған. Б тобына мына маркадағы болаттар кіреді. БСТО, БСТ1КП, БСТ1ПС және тағы басқалары жазып алсаңыз да болады. Марка белгісінің алдында тұрған Б әрпі болат тобын білдіреді. Біздің осы дәрісіміз аяқталды. Біз бұл дәрісте көміртекті болаттар, сапасы қарапайым көміртекті болаттардың түрлерін және құрамын қалай белгіленетін барлығын өттік, қарастырдық. Осымен дәрісіміз аяқталды. Келесі дәрісте көміртекті сапалы конструкциялық болаттарды қарастыратын боламыз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.